Енді келіп алып мен өткенде көрдім Алматыда бір жерлерде, иә. Мынау Сахих Бухаридің Имам Муслимнің хадистері аударылды. Білмеймін, елде ондай хадистер бар ма, жоқ па? Орыс тіліне, қазақ тіліне Сахих Бухари аударылды қазір. Қазір ғұламалардың сөзін жеткізген сіздерге сол Сахих Бухариларды өзіңіз оқудан ғұламалар қайтарады сіздерді. Оқыма дейді. Өткен бір бауырым айтады, "Сен мен сонда хадис оқудан қайтарасың ба?" дейді. Біреу. Мен айтамын, "Сен ешкім хадис оқудан қайтарып отқаным жоқ." Сол хадис кітабымды алып кеп имаммен оқысын. Имам саған соның ішіндегі мансух насихат айтып береді. Қайсы хадиске амал жасаймыз, қайсына амал жасамаймыз. А саған бәрі ғой, соқыр тауыққа бәрі жем дейді ғой. Сен ашасың да оны оқып аласың да ертең фитна шығарасың бұл жерде. Е, мен саған достоверный хадис айтып отырмын. Бухаридан сөйлеп отырмын деп аузын толтырып айтатын жігіттер бар қазір. Бірақ сол жігітпен хадиспен сөйлескен кезде желдер шығып кетіп отыр. Бір таңғалғаны мұсылман адам қатесін мойындау керек. Ол ұялып отқан жоқ. Мен хадисім оказывается осындай екен ғой. Құрметті имам, кешіріңіз. Мен тәубаға келдім, ондай көрген жоқпын мен. Қайттан екінші жағын бірдеңе іздеп тұрады. Жоқ, мен сұрастырамын. Ал сұрастыр, бар, ізде тап деймін. Бауырлар, жаңа айтылғандай, осы нәрсенің бәрі неге алып келеді? Бұның бәрі фитнаға алып келіп жатыр. Осы нәрсенің бәрі жаңа айттық. Біздер қазіргі таңда уақытында Наурызбай, Бөгенбайлар елді, жерді, дінді қалай қорғаған болса, қазіргі таңда бізде сондай қорғайтын қылдың үстінде тұрмыз. Жаңа айтылды. Осы идеология уақытындағы батырлардың уақытында жаман идеология қазір ортада бар. Олар білек керек емес, найза керек емес, білім керек. Осы біліммен ғана оларды қайтарамыз. Құрметті жамағат, жаңа айтылғандай, осы Ханафи мазхабы, иә, Абу Ханифа мазхабы. Бұл сахабалардың жолы, бұл расулдардың жолы. Оны дәлелдеп бере аламын. Қазір жұмадан кейін алып қосарба жігіттер болса қалыңдар осы жерде. Отырып сөйлесейік. Мұсылманнан сөйлемеңдер. Сырттан сөйле ол ғайбат болады. Құран Кәрімде Алла Субхана ва Тағала айтады, "Сендер ғайбат сөйлемеңдер." Ғайбат сөйлесең, туған өзіңнің бауырыңды ет жасап берсе жей аласың ба соны дейді. Қазір сен бауырыңа біреу шашлық істеп берсе жейсің соны. Қалай жейсің? Содан да жаман нәрсе болады дейді. Ғайбат сөйлемеңдер дейді. Сол үшін бауырлар жаңа айтылғанда Алла Субхана ва Тағала Құран Кәрімде "Фасалу ахли зикри ин кунтум ла таалямун" деген аятқа амал жасайық. Оның мағынасы, сендер әрбір салада маманмен кеңесіңдер, сұраңдар дейді. Маманнан. Қазіргі таңда біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы соның мамандары. Ертең ақыретте діннен солар ғана сұралады. Амал істемесе жамағат сұралады. Алладың алдында ертең бәріміз қайтамыз. Бәршамыз сұраламыз. Тісің ауырса имамға келме, стоматологқа бар. Заң керек болса юристке бар. Дін керек болса имамға кел. Мешітке кел, мамандарымен отыр, сұра, одан кейін амалға өт. Біреу айтты, біреу айтты, оған ондай бол дұрыс емес. Жаңа айттым, осы Абай өңіріміз уақытында әдемі елге, халыққа танылған өңіріміз еді. Қазіргі таңда осы жерлер қара сақалдылар деген сондайға атаққа ие болды. Қазір Абай өңір десең, сақалдардың ауылы ма дейді. Мен намысым келеді сөзде. Е, сен неге өйтіп айтасың? Мен елім ол, жерім. Қалай сақалдардың ауылы? Жоқ, білеміз ғой сендердің ауылдарың не болып жатқанын дейді. Міне осындай деңгейге жеттік бауырлар. Осындай деңгейге жеттік. Сол үшін бұл сақалдардың ауылы емес. Бұл мұсылмандардың елі. Кім ла иляха илляллах Мухаммад расулла дейтін жер сол жер. Бұл өзіміздің тәуелсіздік еліміз мынау. Ешкім сақалдардың жері емес бұл. Ешқандай сақалдардың да идеологиясын алып келіп, ойраңдап жүретін жер емес бұл. Бауырлар, ашық айтамыз, отпен ойламаңыздар. Отпен ойламаңыздар. Мынау Сансбай ұстазының жақсы бір сөзі бар. Сол имамның шәкірті болып жүрген, имамның артында насихатын тыңдап жүрген бір бала соғыста емес қазір. Сирияда жоқ ондай бала. Болмай ақ та қойсын. Бір бала осы идеология үшін түрмеде отырған жоқ. Осы Сирияға кеткенде кешегі атыс шабыстарда түрмеде отқан қаншама қазақтың мықты жігіттерімен көріп тұрмын. Аянышты просто. Осы Мухаммад ибн Абдуахаптың идеологиясын қолдаймын деп соған түсіп қалды балалар. Олардың ата-анасының жылағандарын көрген кезде жүрегің ауырады. Қаншама балалары жылап жатыр, әйелдері жылап жатыр. Бірақ олар түрмені басқа сауапты басқа жақтан іздеп жатыр. Себебі мына идеология сондайға құрылған идеология. Осы жолдың басында бастаған 600 ғасырда өмір сүрген Ибн Таймия рахмаһуллаһта осылай құрбан болған осы жолды. Соны Осман империясы оны өлтіртті сол жерде. Одан кейін 18-ші ғасырда Мухаммад ибн Абдухаб қайттан жабылған қазанның қақпағын ашып берді. Қақпағын ашып берді. Ол идеология қайттан әлемге шықты. Сол кезде және ол жабылды. Енді қазір қайттан ашылды.
Қайтадан осыны сырттан алып кеп атқан осындай көсем сымақтар бар. Бауырлар, ертең алалығыны бәріміз сұраламыз. Сен маман емессің бе, аузың жапты бір жеңді қыз. Сен сөйлеме дінің атынан. Сөйлейтін адамдарға тапсыр, бітті, сен жүзің жарық болады. Не өзіңде білім жоқ? Білім жоқ па сен? Қазақта сөз бар, дүмше дейді. Дүмше дін бұзар дейді. Бауырлар, бір ғибратты сөз бар, сонымен аяқтайын сөзімді. Мына орманда. Ағаштар жиналып, ақылдасқан екен. Бір балта деген жау шығыпты. Со балтаны қалай тоқтатамыз? Сөгізде емен деген ағаш ақсақал ретінде ақыл айтқан екен. Біліңдер сол балтаның сабы неден жасалынған? Кен айтқан екен, балтаның сабы ағаштан жасалынған. Сөгізде айтқан екен, аттең аяттең. Со ешкім арамыздан біреу шығып, со балтаға сап болмағанда біз ешкім шаба алмайтын едік ғой дейді. Енді өкініш дейді. Сол секілді қазір ортамызда бөлініп атқан адамдар мен халықтың дұшпаны деп есептеймін. Халық жауы деп есептеймін ондай адамдарды. Үйіп отқан жамағатты қазір бөлініп жатыр. Енді бөлінді екен ғой деп барып сөйлессең, сөзінде тұра алмайды. Барып кітаппен сөйлесең, не кітаппен сөйлесе алмайды. Не өзінде білім жоқ, әйтеуір шала шұрпа бір естіп алған бір нәрселері бар. Соны не істей береді? Дауласа береді. Жоқ, сунна. Дұрыс сунна, бірақ мынандай сүннетті қарасайшы сен. Оның тарихын көтерейік те, сен айтқан сүннетің қашан болды? Мынау хадис қашан болды? Тарих бар ғой бұл жерде. Датасы бойынша